Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін армен қарай тағы да дәрісімізді жалғастырамыз. Деректерді беру жүйелері. Жоспар бойынша бірнеше сұрақтарды қарастырамыз. Компьютерлік жүйелер туралы негізгі мәліметтер, жүйелердің жіктелуі, жүйелердің негізгі программалық және ақпараттық компоненттеріне тоқталып өтеміз. Компьютерлік жүйелер туралы негізгі мәліметтерге айтатын болсақ, яғни бұл компьютер өзі ағылшын сөзінен шыққан, яғни компьютер нетворк, нет желі, орк жұмыс дегенді білдіреді. Яғни берілген ережелерге сәйкес компьютерлер арасында мәлімет алмасу жүйесі немесе ресурстарды ортақ пайдалану мақсатында бір-бірімен мәлімет деректер алмасу арналарымен байланысқан компьютерлер тобы. Бүгін әлемде 130 миллионнан аса компьютерлер бар. Олардың 80% артығы әртүрлі ақпараттық есептеу желілеріне біріктірілген. Мәліметтерді тасымалдаудың компьютерлік желілері болашақта коммуникацияның негізгі құралы болады. Желілерде ақпаратты тасымалдау жылдамдығы жоғары, жұмыс орнында отырбақ, қарлып хабарлама алу немесе жөнелту, жер шарының кез келген нүктесін керекті ақпаратты жылдам алу мүмкіндігі әртүрлі компьютерлер арасында және әртүрлі программалар арасында мәлімет алмасу әрекеттер орындала береді. Компьютерлік желілер біріктіру себептері: бірінші, электрондық есептеу машинасын таңдап, бір ортақ дискіге жазылған мәліметті біріктіру пайдалану. Бір принтерге, плоттерге нәтижелер шығару, ортақ сканерді қолданып, информация көшірмелерін кезекпен алып отыру. Бұлар әр тұтынушының сол құрылғыларға жіберетін шығындарын азайтады. Қолданбалы программалардың ортақ дискке жазылған бір ғана желілік көшірмесін қолдануға болады. Компьютер желілердің жіктелуі, яғни классификациясына тоқталатын болсақ, желілер мындай қасиеттеріне қарай жіктеледі. Географиялық қамтылу аймағына қарай, өндірістік бөлімдер көлеміне, яғни масштабына байланысты, топологиясына, яғни біз осы уақытқа дейін топология деген не екенін естідік, бір-бірімен байланысу схемасына немесе құрылымына қарай. Басқаруына байланысты. Енді жергілікті желінің түрлерін тоқталып өтейік. Бір орталықтан басқарылатын желі клиент сервер желісі деп аталады. Клиент өзіне қызмет көрсетуді сұрайтын объект, яғни компьютер немесе программа. Ал сервер басқаға қызмет көрсететін объект. Бір деңгейлі компьютерлер желісі бір рангтылы деп аталады, яғни мұнда желіні басқаруда барлық компьютерлер тең құқылы болып саналады. Сервер ортақ пайдалануға арналған барлық ресурстарды қамтитын компьютер. Ортақ ресурстарды пайдалану үшін сервер қосулы болу керек, желідегі жұмыстың көп бөлігін сервер атқарады. Жергілікті желілердегі бір сервер арқылы басқарылып отырады. Интернетке тоқталу өтейік, яғни интернет дегеніміз бұл ауқымды ақпараттық инфрақұрылым. Қазіргі уақытта 20-дан аса ауқымды желілер бар, бірақ олардың ең танымалдысы интернет желісі деп аталады. Яғни интернет бір-бірімен байланысты каналдары және бірге қабылдау мәліметтерді беру стандарттары арқылы өзара байланысқан компьютерлер мен компьютер желілерінің жиынтығы. Ол деген жер шарын қамтып жатқан ауқымды бүкіл әлемдік ақпарат жүйесі болып отыр. Алғашқыда интернетті құру мақсаты әртүрлі типтегі компьютерлік желілерді біріктіру болып табылды. Қазіргі уақытта компьютер мен телекоммуникация аймақтарында ғана емес, сонымен бірге әрбір адам өзіне қажетті ақпаратты тауып, оған қажетті дегенді бере алады. Соның нәтижесінде интернет ақпарат ресурстарымен үздіксіз толығып отырады. 1965 жылы Массачусетс технологиялық институтындағы компьютер Калифорнияның телефон байланысы қосылды. Интернет 1969 жылы ақшта осы елдің қорғаныс министрлігінің тапсырмасы бойынша жасалған Апранет желісіне пайда болды. Апранет желісі оқу орындарын әскерлер мен әскери мәдігерлерді біріктіріп, сол желі арқылы байланыс жасап отырды. Ол о баста зерттеушілердің ақпарат алмасуына көмек ретінде, сондай ақ ядролық шабуыл кезінде қалай байланыс жасау керектігін зерттеу үшін жасалған болатын. Апранет алғашқыда ғалымдарға тек жүйеге енуге және қашықтағы компьютерге программа енгізуге мүмкіндік берді. Ұзамай мүмкіндіктерді қосылып отырды. Мұндағы мақсат бір мәселені
бірақ апранеттің өсуіне орай және басқа жерлердің дамып, олардың бір-бірімен жалғастыру қажеттілігі туындады. Осылай бір-бірімен жалғасқан жерлерден тұратын интернет дүниеге келді. 1971 жыл 72 жылдары апранет желілерінде арналған бірыңғай хаттамалармен жұмыс аяқталды. Бұл хаттама Network Control Program деп аталатын атауға ие болды. Желілерді жүктеудің да басқа түрлері бар. Мысал келтірейік. Қызмет саласына қарай, яғни бұл банк жүйесі, ғылыми мекемелер желісі, университет желісі. Жұмыс түріне байланысты коммерциялық, немесе тегін желі, корпоративті және жалпы мақсаттағы желілер. Атқаратын қызметіне байланысты тағы бөлінеді, яғни есептеу желісі, берілген мәліметті өңдеу, тәсіліне қарай басқару есептерін шығаруға арналған информациялық желі, тұтынушылардың сұранысы бойынша әртүрлі мәліметтерді алуға арналған аралас желі, есептеу және информациялық функцияларға қатар орындалатын желілер. Топология алдында айтып кеттік, яғни топология байланыс желіге байланысты олардың түрлері бар. Осы оққа дейін біз бұл топологияны қарастырған болатынбыз, яғни информатика сабақтарында, мектеп курсында. Шиналық топология, сақиналық топология, жұлдызды топология, бұтақ тәрізді топологиялар. Желінің негізгі программалық және аппараттық компоненттерін айтып өтетін болсақ, бұл желі құрамында негізгі элементтер. Бұл компьютерлер, яғни айтатын болсақ, ол дербес компьютерлер, ноутбуктер, мейнфреймдер, коммуникациялық жабдықтар, коммутаторлар, маршрутизаторлар, байланыс арналары және операциялық жүйелер Windows, Novell, Unix. Желі қосымшалары, желі қосым, бұл желілік принтерлер, желілік диск, мәліметтер базасы. Осы жағдайда IP телефония туралы айтып кету керек, яғни IP телефония дегеніміз не? IP телефония немесе VoIP, Voice over IP, бұл интернеттегі немесе кез келген басқа IP желіні нақты уақыт режимінде телефондық сөйлесулерді ұйымдастыру және жүргізу, сонымен қатар факстарды жіберу құралы ретінде пайдалану мүмкіндік беретін технология. Интернетті қолдана отырып, сандық ақпаратпен алмасуға болады. Сондықтан, дыбыстық немесе факсимильді хабарламаны цифрландыру және оны сандық деректер жіберілгендей жолмен жіберу техникалық мүмкіндік. Осы мағынада IP телефония интернетті немесе кез келген басқа да IP желіні нақты уақыт режимінде екі компьютер пайдаланушысы арасында дауыстық немесе факс хабарламаларын жіберу үшін қолданылады. Ағым немесе стриминг деп айтамыз кейде оны жағдайда, қазіргі жағдайда ақиқатты қорғайтын технология. Ағын ағылшынша, яғни стриминг деген стриминг видео, ағымдық бейне деген сөзден шыққан. Бұл видео және аудио мазмұнын сандық қысу процесі, оны кейіннен компьютерлік желілер арқылы соңғы тұтынушыға тарата отыру, жеткізу. Деректер көбінесе шағын болғандықтан, бұл технология ағымды бейнені шартты уақыт режимінде тарату мүмкіндік береді. Оны шартты түрде нақты деп атаған жоқ, өткені іс жүзінде кодтау беру және декодтау процесі біраз уақытты алады және кідіріс береді. Ағын қалай жұмыс істейді? Медиа мазмұнын интернетке қосылу арқылы ағынды серверге арнайы бағдарламаның көмегімен тасымалданады. Мұны істеу үшін сіз компьютерді немесе құрылғыны мүмкіндіктерін пайдалана аласыз. Ағын, яғни жаңа айтқанда стриминг, ағымдық, яғни стриминг білім беруді қолжетімді және интерактивті етеді. Сонымен қатар әлемнің кез келген нүктесінің білім алу мүмкіндігін береді. Бұл технологияның заманауи білімді өзгерту мүмкіндігі бар. Өйткен себебі Twitter, Facebook және басқа да бұқаралық ақпарат құралдары өз платформаларына ағынды интеграциялау үшін миллиондаған доллар инвестициялайды. Білім сайттары да ағынды игеруге тырысады. InfoWorld жазған болатын дейді. Сарапшылар ағынның білім беру тәсілін өзгерте алады деп санайды. Мысалы, LiveEdu тікелей трансляцияны қолданатын осындай білім беру платформасы. Бұл студенттерге бағдарламалау, ойын дамыту, деректер талдау, дизайн, VR, AR, жасанды интеллект және криптовалюта бойынша дағдыларын жетілдіруге көмектеседі. Қорытындылай келе дәрісімізді, яғни
бүгінгі тақырыпта компьютерлік желілер арқылы мәліметтерді тарату немесе жіберу сол бойынша қарастырған болатынбыз. Компьютерлік жергілікті желі біріктіру түрлі типтер кабельдермен көмегімен желілік карта немесе желілік адаптер деп аталатын арнайы құрылғы арқылы жүзеге асады. Адаптер компьютердің аналық тақтайшасындағы кеңейту слотына қондырылады. Компьютерлерді қосуға болатын көптеген әдістер бар. Компьютерлердің түрі көбейген сайын әдістері де көбейеді. Әр қосылу деректер үшін жаңа маршрут болып келеді. Желілердің функционалдық мүмкіндіктерін жүзеге асыратын әртүрлі желі топологиялары қолданылады. Желі топологиясы бұл оның геометриялық пішіні немесе компьютердің бір-біріне қатысты физикалық орналасуына байланысты болып келеді. Енді алдарыңызда осы дәрісімізді аяқтаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз деректерді беру желілері. Сұрақтарыңыз болса, форумда жауап береміз.